Баршаңызға қайырлы кеш! Қалдарыңыз қалай? Біз эфирден шықтық. Так, достар, мынау не сұмдық? Үміткер қайда? Үміткер қашанғы мен күтемін десең, иә, келмейсіздер ма? Бақтарыңызды сынамайсыздар ма, достар? Ертерек қосылып, ертерек үйленіп кетейік та мына жақта. Менде бүгін осындай настроение болып тұр, бір училка сияқты болып тұрмын бүгін. Бір жылайтындай настроениеде тұрған жоқпын бүгін. Барынша жыламауға тырысамыз енді, ситуацияға байланысты. Негізі барлықтарыңыздың қолдағандарыңыздың барлығын оқып, кішкене тірілдім десем де болады. Көп көп рахмет сіздерге, осынша қолдау білдіріп, маған уақыттарыңызды бөліп, сонша сөздер жазып жатқандарыңызға. Барлықтарыңызға алғысым шексіз, барлықтарыңызды жақсы көремін. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң! Қалайсыздар? Таңғы жаттығуды істеп болдық, ендігі мәселе жұмысқа жиналамыз. Енді келесі айтатын мәселе, ол жігіттерге бір екі ауыз сөз. Жігіттер, таңертең тұрып жаттығу істеңіздер. Ол өздеріңіздің денсаулықтарыңыз, арман мақсатқа дейін жауапкершілік, мына отбасыға деген жауапкершілік, сол өзіңе деген сыйластық, мына берген ризық несібең бар ғой, дене бітімің, соған деген жауапкершілігің, сыйластығың. Алда қойған арман мақсатыңа тез жетесің, энергичный, мықты болсаң. Жұмыстарың алдыға басады. Айта берсең, көп былай плюшкалары дейді ғой. Сол үшін, жігіттер, мықты боламыз, жаттығу жасаймыз, өзіміздің нәпсімізбен өзімізбен күресіп, өзімізді шыңдайық. Эфирде жүздескенше! Шалым бұл жерде отырады. Аты Шалыма. И тут Гульвера. Привет, қалайсыздар? Қырғыз еліне сәлем! Иә, қырғыз еліне сәлем! Барша, қалай айтсам болады, бізді көріп жүрген көрермендерге всех люблю. Иә, достар, кандайсыздар? Кутман кечиңиздер менен! Биз азыр эфир бүтүп, ошо кыздар менен эфирден чыгып, кичине жумуштарыбыз бар болчу, ошол бир жерге кетип жатканбыз. Баарыңыздарга жылуу сөзүңүздөр үчүн рахмат, сиздерди жакшы көрөм. Так, бүгін бізде қыздармен пресс-конференцияға келіп қалдық. Шақырған болатын. Халық мәселесін шешіп, талқылап отырмыз. Иә, халықтың мәселесін талқылайтын боламыз бүгін. Так, кімге не керек, бірден айта береміз. Так, жер дейсіздер ма? Болды, жерді жөндейміз. Ойбай, Жер десең жер, су десең су, газ десең газ. Суға мына кісі жауап береді. Газға мен жауап беремін. Сіз неге жауап бересіз? Жерге неге жауап бересіз? Халықтың тыныштығына ма? Мен өз өзіме жауап беремін. Осы кісілердің мәселесін шешеміз қазір. Вера, сізге сұрақ қояйыншы. Қойыңыз. Сіздер осы қыздардың арасында қай қызды өзіңізге қарсылас көресіз? Мен ешқайсысын қарсылас көрмеймін негізі. Қарасыншы енді. Баршаңызға қайырлы күн, достар! Қалдарыңыз қалай? Біз эфирға дайынбыз, бұйырса, 2:30-да. Үйлеріңіз, телевизорларыңыз қосулы болсын. Андай. Менің тамағым келді, ыстықтай, қараңыздар, буы шығып жатыр. Бұл кісінікі де келіп қойды, заказ бергені бұл кісінің. Қауырма лағман. Қауырма лағман, осындай цумян. Менікі осындай қуырдақ. Чак-чагын жеп отырмын қолымда. Гнездоның жартысы жоқ мысалға. Ұяның жартысын жеп қойдық. Ұяның жартысын, ұяшықтың жартысын жеп қойдық. Осылай, короче, қазір мынаны, нанды алып, мынаның сорпасына батырып, ай десе, сочный қылып жеу керек қой бұны. Өйтіп жемесе, күнә ғой бұны, айтшы. Біз қазір Наваттамыз, и Наватта бізде ақырындап тамақтарымыз келіп жатыр. Осындай чак-чагымыз бар, қазір көрсетемін. Мына жақта мына кісі, мына жақта чак-чак, бұл жақта деген балқаймақ пен бауырсағымыз, лепешкамыз келді. Міне, балқаймақ. Гнездо, чай, чайын өзі құйып берді и гнездоның дәмін көріп жатыр. Қалай екен, ағайын? Наш гнездо болып тұр прям. Күшті ма? Базар жоқ па? Базар жоқ. Бірі білсе, бірі білмейді, мен чак-чактың любителімін. Сүйіп жеймін ғой кәдімгі. Айта алмаймын ғой кәдімгі. Вообще күшті. Наваттың тамақтары, как всегда, на высшем уровне ғой. Ой. Ладно, бывает. О, давай. Ал. Сенің денсаулығың үшін бар болайық. Сен мені сыйлайсың ба? Сыйлайсың ба, сыйлайсың ба? Сыйлаймын, сыйлаймын. Сыйлайсың ба? Иә, иә. Е, беске жібер. Ей! Андай не екен, иә, анау? Пластмасс, сияқты, пластмасс, иә? А? Стеклоға үйрен. Ой, жоқ, ей. Шалаптар кайф, иә? Ә, Деп ше. Осылай, короче. Біз Наватқа келдік. Шай тамағымызды ішуге. Өйстіп Наватта бірінші А? аппетитің ашқысы. Мысалға. Мысалға. В общем, бізде бұл көкем үйренбеген то, что фонтаны и автокормушкасы қосылмай қалғанына. Кеше түнде өшіріп жатқам, точнее, таңға жуық қой, уже басым ауырғаннан кейін мен өшіріп жатқан болатын. И таңертеңнен бері келіп мазамды алып қойды. Ананы қос дейді сондағысы. Мына қарасаңыздаршы, бірге баратыр. Жүр ал, жүр, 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 жүр. Жүр, қаққа барасың? Әне, осы жерге баратыр. Мына жерде фонтаны қосылу керек қазір. И несі? Міне. Анау фонтаны қосылды. И мында уже автокормушкасы қосылды. Вот. Істеп жүреді. Іш енді суыңды, суыңды іш. Жаным, жаным, жаным. VIP мысық қой. Сіздерге қайырлы күн, маған қайырлы таң болып жатыр. Бұл көкем келіп өйстіп мені оятады. Қасыма келіп жатып алады. Қасымда келіп өйстіп ұйықтайды. Осындай тактильный болып кеткен кастрациядан кейін, стерилизациядан кейін қатты тактильный болып кеткен, өйстіп жатады. Ай, иә, иә, сөйтсе. Әне, бір жерге ұшып бара жатыр супермен. Осылай, короче, бүгін сіздерге қызықты-қызықты стористер саламын. Полезный стористер саламын. Так что менімен бірге болыңыздар. Мен енді ұйқыдан тұрып жатырмын, потому что бессонница менде. Таңғы сағат 7-де бір ұйықтағанмын мен. Поэтому, ой, быт-шыт болып енді тұрып жатырмын.